ердің қадірін асыратын кім заманында бір елдің дәулетіне дәулеті әулетіне әулеті сәулетіне сәулеті сай бақталас ерден елеукен деген екі би өтіпті шаршы топты сөз алғанда алдына жан салмайтын ерлердің абыройы ел ішінде адам айтса нанғысыз екен бірде ерден бидің елі жаз жайлауға үдіре көшіпті Ақшанқай үй ақ таулары тоқсан түйегі жүк болыпты үргеніштен бет алған керуендей қыстаудың маңындағы қырдан аса бергенде қырық жігітімен өкен бей көшіп бара жатқан ерден бейдің елдің үстінен сау етіп түсе қалады. шақта қымсынып қалған ерден бей сасын қырап қалады. Сонда айкіміс бәйбішесі он қанат ақ отауын артқан нарды шөгіріп жіберіп қалың жиденің көлеңкесіне екі керегесін әргелік қылып үстіне қалың кілемін жабады астарына түсті текеметін төсіп, үстіне пүліштен құраған құрақ көрпешесін салады би жантайып жатсын деп құс жастығын береді қонақтар жайғасып отырам дегенше бұлақтың суына қайнаған екі иығымен дем алып қоз жез самаурын келеді дастарханның үстіне бара бәйбіше құстың сүтінен басқаның бәрін қояды қойдың бірне сақталған сармай, табадан түскен ыстық нан таудың қиыршық тасындай шақпақ қант шекер қосылған талқанмен бірге тары қосылған шайды кәрлен кесеге құйып буын құратып бергенде таңғы шай қысып келе жатқан қонақтардың шекелері шылқып қоя береді шай бола бере қайнаған қазаннан құлынның етін түсіреді балбырап піскен жас еттің артынан қысырақтың қымызы келет. ауыз ашып болғанша көз ілестірмейтін жылдамдықпен асын беріп қонақтардың көңілінен шығып жатқан айкүміс бәйбішенің абыройы елеукен бидің алдында сәт санап өсе береді ерден бидің бәйбішесіне ырза болғаны сондай ас ішіліп болғасын елеукен би бара бәйбішеге ұзақ батасын береді көштерің көлікті болсын деп аузы дуалы би Әй күміс бәйбішенің дастарханынан ырза болып аттанады былай шыға бере би қасындағы жігіттеріне осы елдің ішінде кімнің абыройы биік менікі ме әлде ердендікі ме дейді дым білмегендей болып әрине сіздікі деп ат жамырай жөнелгенде әй жігіттер әділ болыңдар деген бидің дауысы қатқылдау шығат. айкүмістің асын ішіп ерденнің төсегін тілмеңдер мен көштің үстінен айгүмісті сынайын деп әдейі түстім жұрт айтса айтқандай екен ай атына затсай, текті қатын екен. Ерденнің өлген жері осы ғобәйбіше байының жымын Азаматтың айыбын жасыратын дастарханы ғой жеген деген ерденнен кемшілік таба алмай келе таб лмай бастан жігіттің атын шығаратын үш дүние бар ол астындағы аты қойнындағы қатыны жайған дастарханы ерден бидің осы үш дүниесі де түгел екен соған көзім жетті. Мен ерденнен емес, ерден менен биік екен мен бүгін соны білдім себебі оның айыбын жасырып абыройын асыратын айгүмістей бәйбішесі бар ал ондай жатыры асыл айгүмістей қатын менде жоқ менің ерденнен аласа тұсым осы қонақ қыдырып жүреді қызыр артынан шұбырып жүреді деген бақ қараса қызыр дариды ерденге неге баққарат қарады десем айкүміс бәйбішесінің дастарқанының арқасында қызырдарған екен ғой оны мойындау керек досың адал дұшпаның мәрт болсын деген қазақ Мәрттігімді танытпасам адамдығым қайда деп елеукен би әңгімесін әрі жалғайды о жігіттер елдің иесі болам десеңдер сөздің киесі қонсын десеңдер істің жүйесін білем десеңдер жар таңдаудан қателеспеңдер алғаның жақсы болса иманың мен жиғаныңның тұрағы жаныңнан аққан жүрегіңнің кәусар бұлағы емес пе деген ондай жарды тапсаңдар қатыныңмен дос бол үйіңе береке кіреді білімдімен дос бол сасқанда ақыл береді азаматпен дос бол қадіріңді білет деген емес пе атам қазақ отбасымнан береке арылмасын десеңдер алған асыл жарларыңмен тату дос болыңдар ағайын деп елеукен би сөзін аяқтапты бүгінгі әр қазақтың қызы сол баяғы айкүміс бәйбішенің сіңлісі емес пе әйелдің жақсысы қосылған жарының есіктегі басын төрге сүйреп хандай күтіп өзі ханшайым болады жаман қатын ерін жүндей түтіп төрдегі басын есікке сүйреп өзі күндей күңіреніп өтеді әр қазақтың жігітінің бойындағы қасиетін ашып қадірін асыратын қазақтың текті қыздары көп болсын айгүмістің сіңлілері сендер аман болыңдар елдің де ердің де құты сендерсіңдер бір қолдарыңмен бесік тербесеңдер енді бір қолдарыңмен әлемді тербеп жатқандарыңды ұмытпаңдар айкүмістей арулар